Сенат комитетінде Қазақстан мен Түркменстан арасындағы шарттар қаралды. Келісімге 2017 жылғы 18 сәуірде Астана қаласында қол қойылды. Келісімнің басты мақсаты Қазақстан Республикасы мен Түркменстан арасындағы шегенделген мемлекеттік шекарасызығын халықаралық құқықтық бекіту. Құжатты ратификациялау мемлекеттік аумақты және ұлттық егемендіктің кеңістік шектерін белгілеуге. Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын халықаралық құқықтық рәсімдеу процесін аяқтауға және Түркменстан мен аумақтық даулардың туындауының ықтимал алғышарттарын жоюға мүмкіндік береді.